Алматыда ұзақ уақыттан бергі отбасылық кикілжіңнің соңы өліммен аяқталды. Ауыр соққалған 33 жастағы келіншек ауруханада бір ай жатып, еш шимастан көз жұмды. Марқұмның туыстары өлімге күйеуін кінәлап жатыр, бірақ отбасында ұрыс керіс болған мойындаған азамат әйеліме күш қолданбадым дейді. Алматы полициясы келіншектің қазасына қатысты өлімге итермелеу дерегі бойынша қылмыстық іс қозғады. Мен қарадым, мен үлкен күдікті күмәнім осы. Бір тікелей адамнан болды. Бұл асылса, өздеріңіз білесіздер. Адам талай адам асылғанын мен түсіріп жүрмін. Жіп сырғып отырып, мына иеккенің астына келеді. Мына да тұр. Қара құста жарақат анау, көз мынау, төбе мынау, құлақ анау. Ауруханада 27 күн жатып, бақилық болған Сайрангүлдің туыстары ол өзіне қол салуға ұмтылды дегенге сенбейді. Ал күйеу Ерғали Қалиұлы 13 қараша күні отбасылық жанжал болғанын растағанымен қол көтермедім дейді. 8 жыл отасқан әйелінің не себепті қайтыс болғанын өзі де білгісі келеді екен. Неге өкінесің? Пиваның болғанын өкінесің сол кездегі? Жоқ, мен әйелімді ренжітетін сондай нәрсе істегенім үшін соның кесірінен болған жағдай шығар. Ренжітетін нәрсе дегені Ерғалидің өзінің айтуынша, өзге бойжеткенмен көңіл жарастырып, онысын ашық білдіріп жүргендігі. Сайрангүлмен арадағы жанжалдар да сол үшін болыпты. Тіпті марқұм өзін бірнеше рет ұрғанын бұған дейін туыстарына телефон арқылы хабарлап жүріпті. Марқұм соңғы 4 айда Алатау ауданындағы осы жалдамалы пәтерде отбасымен бірге тұрған. Марқұмның туыстары күйеуінен күдіктеніп отыр. Алайда оның ішкі істер органдарына берген жауабында келіншегін үй ішіндегі есіктің жақтауындағы киім ілетін жіпке асылған күйі көрдім депті. Біз міндетті түрде сот медициналық сараптаманы тағайындаймыз. Оның нәтижесінде өлімнің себеп салдарын анықтайтын боламыз. Сот алды тергеу амалдары жалғасты үстінде болған оқиғаға әкеп соқтырған факторлар және басқа да мән-жайлар толығымен анықталатын болады. Қайғылы оқиғадан бейхабар балалар анасын күнде сұрайды екен. Оларды Ерғалидің шешесі бағып жатыр. Сайрангүлдің артында 3 баласы қалды, ең кенжесі 6 айлық. Жарас Ниязбек, Ринат Абылқайыров, Информбюро, Алматы.